Париждегі жазғы олимпиада ойындары өз мәресіне жетті. Дүбірлі доданы Қазақстан құрамасы 7 медальмен аяқтады. Франция төрінде өткен байрақты бәсеке несімен есте қалды? Парижде жүрген тілшіміз Нұрсұлтан Тілектес тарқатып айтады. Париж олимпиадасында Қазақстаннан 80 спортшы келген еді, бірақ сайыстың алғашқы күндері екі бірдей спортшымыз Елена Рыбакина мен Юлия Путинцева сырқатымен жарақатына байланысты жарыстан шығып қалды. Ал қалған спортшыларымыз шама шарқынша ел намысын қорғауға тырысты. Дүбірлі доданың алғашқы күні ақ дзюдодан 60 келі салмақта Елдос Сметов алтын медаль жеңіп, төбемізді көкке жеткізді. Сол күні пневматикалық мылтықпен нысана көздеуден Александр Алемен Ислам Сатпаевта қола жүлдегер атанып, қуантып тастады. Бірнеше күннен кейін тағы бір дзюдошымыз Ғұсман Қырғызбаев қола медаль жеңіп, жанкүйерлердің еңсесін тіктеді. Ал боксшыларымыздың 8-і сәтсіз өнер көрсетті, қалған екеуі, яғни ерлер арасында 80 келіде Нұрбек Оралбай мен әйелдер боксынан 50 келі салмақта Назым Қызайбай ел қоржынына бір күміс пен бір қола салды. Спорттық гимнастикадан Нариман Құрбанов және грек-рим күресінен Демеу Жадраев та күміс жүлдегер атанды. Токиомен салыстырсақ, біз жақсы нәтиже көрсеттік. Бір алтынымыз бар, үш күміс, үш қола медаліміз бар. Дегенмен де жанкүйерлердің көңілінен шыға алмадық. Оған бірнеше себептер бар, оны өздеріңізде жақсы білесіздер. Мысалы, бокста бізде әрдайым медаль әкелетін бокс түрінде кішкене төрешілер тарапынан да қысымдылық болды. Оны біз көрдік. Енді әрине, олимпиада біткеннен кейін Астанада үлкен талдау жұмыстары өтеді. Ал өзбек ағайындарымыз Париж төрінде атой салды. Көршілеріміз бокс, дзюдо, еркін күрес пен таэквондодан 8 алтын жеңіп алды. Олардың әлемдік аренадағы жетістігінің сыры неде? Осы сұраққа жауап алу үшін өзбекстандық делегация өкілдеріне жақындап едік, жауап беруден бас тартты. Давайте вас запишем тогда, пожалуйста. А может, что вообще вы будете работать? Пару вопросов. Парижде өткен олимпиада ойындарында 10 миллионға жуық билет сатылған, бұл рекордтық көрсеткіш. Бұған дейін 1996 жылы Атлантада өткен ойындар кезінде 8 миллион билет сатылған еді. Яғни биылғы дүбірлі додада 28 жыл сақталған рекорд бұзылды. Ал дүбірлі доданың ашылу салтанаты ерекше форматта өтті. 200-ден астам елден келген спортшы мен делегация өкілдері қайықтарға отырып, Сена өзенімен 6 шақырымды жүріп өтіп, атақты Тракадеро алаңында жиналды. Қалада қауіпсіздікті қамтамасыз етуге 80 мыңнан астам маман жұмылдырылды. Оның 2 мыңы Франция билігінің сұрауымен 46 елден келген сақшылар. Міне, Париж олимпиадасы осындай жарқын сәттермен есте қалды. Нұрсұлтан Тілектес, Мерей Советхан, ұлттық арна, Париж, Франция.